Қазақстан экономикасының 48% кімдер күзетеді? Жауынгерлік кезекшілік дегеніміз не? Теңізге шыққан кемешілер 14 күн бойы не істейді? Дәл қазір айтамыз. Орал зымыран артиллериялық кемесінің экипажы жауынгерлік кезекшілікке шықпақшы. Бұған олар бір жеті дайындалды. Ал осыдан үш күн бұрын жоғарғы штабтан флагмандық мамандар келіп, кеменің техникалық жай күйі мен жеке құрамның даярлығын тексеріп қайтқан тұғын. Сынақ сәтті өтіп, теңізге шығуға рұқсат беретін құжат толтырылды. Енді екі апталық жауынгерлік кезекшілік басталады. Жә, алғызбай, ретін сақтап, егжей-тегжейін қалдырмай әңгімелейік. Боевое дежурство военно-морских сил несутся кораблями военно-морских сил моря. Әскери теңіз күші жауынгерлік кезекшілікке өз кемелермен шығады. Экипаждың бүкіл жеке құрамы екі апта бойына кемені мекен тұрақ етеді. Қорғаныс министрі мен бас штаб бастығының тапсырмаларын орындайды. Боевое дежурство выполняет задачи, поставленные перед ним министром обороны и начальником генерального штаба. Теңізшілердің әр жасаған қадамы регламенттелген, өздеріне ғана тән салт жоралғылары бар. Ежелден қалыптасқан, жазылмаған заңдары да жетерлік. Сөзіміз жалаң болмау үшін олардың әрбір іс-әрекетін алгоритмдік реттілікпен баяндайық. Ал сіз жіті мән беріңіз. У нас патеншілі! У нас патеншілі! Сонымен сағат тілі тура 8-ді көрсеткенде жеке құрам түгелдей кеменің ашық алаңында жиналып сапқа тұруы керек. Себебі бұл уақытта әскери теңіз күшінің жалауы көтеріледі. Дивизион туға тік тұр. Туға көтер. Туға көтер. Одан кейін кеме командирі және оның орынбасарлары жоғарыдан түскен бұйрықты оқиды, тапсырмаларды түсіндіреді. Қауіпсіздік шараларын теңізшілердің қаперіне салады. Сосын мемлекеттік ән-ұран орындау рәсімі. Тек осыдан соң ғана жауынгерлер кемені ұрысқа және жорыққа дайындауға аттанады. Оның өзі дабыл бойынша. Әр қайсысы өз қызмет орнын алады. Мойындағы міндеттерін атқаруға әзірленеді. Біз әу бастанақ жауынгерлік кезекшілікке шығуға талпыныс жасадық. Сөйтіп іс жүзінде ең алғаш рет 2015 жылдың 90 айында тәжірибелік кезекшіліктер атқардық. Сосын осы 2016 жылдың қаңтар айынан бастап, қорғаныс министрі мен әскери теңіз күші қолбасшысының бұйрығы бойынша жауынгерлік кезекшілікті толыққанды жүргізуге көштік. Ашық теңізге шықпас бұрын кеменің ең ұсақ бөлшектеріне дейін алдын ала тексеріледі. Техниктер радио байланыс жүйесін тағы бір байқап шығады. Құрал саймандар, керекті жабдықтар мен қажетті мүліктер қайта оқыптап қаралады. Қару жарақ пен әскери техника орын-орнына қойылады. Осылайша барлығы ретке келтіріліп, жөнге салынған соң суға шығуға команда беріледі. Бұл әрекеттің бәрін басқаратын кеме командирі, экипаж жауынгерлік кезекшілікке аттанарда жағада қалған басқа кемешілер оларды салтанатты түрде тек тұрып шығарып салады. Жауынгерлік кезекшілік ол Қазақстан Республикасының Каспий теңізі секторын аумағын күзету мен қорғаныс қамтамасыз ету мақсатында кезекшілікке түсеміз. Мысалы, теңіз қарақшыларына қарсы күрес,
және антитеррорлық іс-әрекеттерге жол бермеу, теңіз тасымалдарын заңсыз тасымалдарына бекет болу деген сияқты, және де ұлттық қауіпсіздік комитетінің, шекара қызметінің, әскери қызметшілерінің, теңіз қызметшілерінің там бірлесіп жұмыс жасауымыз керек, кезекші көмек беруіміз деген сияқты. Кеме экипажы бірнеше бөлімдерден тұрады. Айталық байланыс жауынгерлік бөлімі. Мұны бір командир басқарады, ал оның қол астында топ командирі, старшина және техник болады. Соңғы екеуі сигналшы ретінде қызмет етсе, топ басшысының міндеті командирге көмектесу. Олар әр 4 сағат сайын базамен байланысып отырады. Кеменің жалпы жай-күйі, экипаждың ахуалы, координаттар мен басқа да жайттер жайлы хабар береді. Теңіз, берег 01, прием. Теңіз на приеме. В моем секторе обнаружен 9 целей. Передаю координаты. Айтпақшы, кемедегі тағы бір маңызды қызметкер. Ол кок. Жеке құрамға тәтті дәмдіні дайындайтын осы маман. При заступлении на боевое дежурство. Жауынгерлік кезекшілікке шықпас бұрын бізде екі түрлі дайындық шаралары өткізіледі. Бірі кеме әзірлігі болса, екіншісі жеке құрам даярлығы. Сөйтіп кезекшілікке аттанардан 3 күн бұрын флагмандық мамандар келіп кеменің техникалық жай-күйін тексереді. Экипаждан моральды психологиялық тұрғыдан тест салады. Одан соң кеме жауынгерлік оқу-жаттығуларын ұйымдастырамыз. Барлығының дұрыс екендігіне көзіміз жеткен соң ғана арнайы құжаттар толтырып, теңізге шығуға рұқсат береміз. Первый, я второй, прием. Я первый, прием. Угроза нападения воздушного противника. Понял, я первый, прием. Товарищ командир, поступил сигнал о нападении воздушного противника. Есть. Жеке құрам жауынгерлік кезекшілік кезінде әскери дайындықтарын да пысықтауға уақыт табады. Мәселен, әуе қарсыласынан төнер қатерге тойтарыс беру әзірлігі ұшталады. Ондай оқу дабылын кеме командирі қақты. Экипажға нақты тапсырмалар беріп, жаудың бетін қайтару қимыл әрекеттерін орындауды бұйырды. Учебная тревога сыграна с целью проведения корабельных боевых учений по отражению своего противника. Корабль к отражению воздушного противника приготовить. Шабуылға қарсы соққы беруге олардың мүмкіндіктері артығымен жетеді. Алдымен кеменің өзі зымыран артиллериялық оқ атуға арналғаны сеп болатынын айтқан маңызды. Жауынгерлер басқа да қару-жарақпен толықтай қамдалған. ГКП КП-2, цель условно уничтожена. Расходно 60-37 миллиметровых, 2 ЗУР. Есть. Численность экипажа у нас составляет 31 человек. Экипаж құрамының жалпы саны 31 адамнан тұрады. Жауынгерлік кезекшілікке шығу үшін теңізшілер 100% осында болуы тиіс. Қандай да бір себеппен біреуі шыға алмай жатса, басқа кемедегі мамандар оны алмастыруы керек. Қазіргі таңда әскери теңіз күшінде 5 кеме бар. Оның 4-уі жауынгерлік кезекшілік атқаруға арналған. 3 кеме қорғаныс министрлігінің барыс жобасы бойынша әкелінген зымыран артиллериялық кеме болса, біреуі гидрографиялық кеме. Кеменің өрттен қорғау арнайы қызметі де бар. Кез келген апаттық жағдайға олар сақадай сайланған. Қастарында көмекшілері де жоқ емес. Жәрдем беріп қолғабыс етеді. Қайткенмен кемедегінің жаны бір демейтін бе? Уже подводя итог, несение боевого дежурства за 2016 год, можно сказать, что есть хорошие результаты. Очень много было. Жылдың соңы жақындап қалғандықтан, биылғы жауынгерлік кезекшілікті қорытындыласақ та болады. Көңіл қуантарлық көрсеткіштер бар. Жеке құрамның білім-білігі де жоғары деңгейде. Әрқайсысы жауынгерлік кезекшіліктің мән-маңызын жақсы түсінеді. Жауапкершілікпен қарайды. Оларды осы бағытта дайындау үшін біз ең алдымен кеме командирлерін оқытқан едік. Ел экономикасының жарты байлығына жуығы Каспий теңізінде. Яғни оны күзету мемлекет мүддесі. 4 әскери кеме 14 күн сайын кезекшілік алмасып, теңіз шекарасымен пайдалы қазбаларымызды қалтқысыз қорғайды. Қарақшылардың құтын қаштырып, көз алартқанның бетін қайтару тек теңіз күшінің қолында.